Сәлеметсіңдер мен оқушылар. Теле сабаққа қош келдіңдер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы буын үндестігі. Бүгінгі сабақта дерек көздерден қажетті ақпараттарды табуды үйренесіңдер. Балалар, өткен сыныптарда қорықтар туралы алған білімімізді еске түсірейік. Қорық бүкіл табиғат кешені табиғи күйінде сақталатын аумақ. Табиғатты қорғау түрлерінің бірі. Қорықтарды құрудың мақсаты жануарлар мен өсімдіктердің сирек кездесетін және құрып бара жатқан түрлерін қорғау. Балалар, елімізде неше қорық бар? Естеріне бар ма? Барса келмес қорығы. Алматы, Наурызым, Ақсу жабағылы, Марқакөл, Үстірт, Батыс Алтай, Алакөл, Қаратау және Қорғалжың қорықтары бар екен. Сонда қорықтардың саны 10 екен. Балалар, осы қорықтардың ішіндегі ең көне қорық ол барса келмес қорық екен. Қызылорда облысы Арал теңізінде орналасқан. Ал енді ең жасы Қаратау қорық екен. Ол 2004 жылы құрылған екен. Балалар, оқулықтағы 38-ші жаттығуға қараймыз. Қорықтарды оқимыз. Барса келмес қорығы. Барса келмес қорығы 1939 жылы құрылған. Қорықтың негізгі өсімдігі сексеуіл. Онда жусан, жыңғыл және басқа өсімдіктер өседі. Қорықта құлан, қара құйрық, ақбөкен мекендейді. Құстардан дала бүркіті, ителгі, шағала, жылқышы, қаз, кішкене бозторғайларды көруге болады. Балалар, барса келмес қорығы қай жылы құрылған екен? 1939 жылы құрылған екен. Онда негізгі өсімдік не екен? Сексеуіл екен. Балалар, осы мәтіндерден өздеріңе қажетті ақпараттарды белгілеп отырыңдар. Келесі қорық бізде Марқакөл қорығы. 1946 жылы құрылған. Ол қорық оңтүстік Алтай тауларының шыршалы, самырсынды бал қарағайлы ормандары мен Марқакөл табиғатын қорғауға арналған. Онда марал, елік, жыртқыштардан сілеусін, қасқыр, сондай-ақ құндыз тіршілік етеді. Мұнда меңіреу құр, тиін, Алтай тауларында, Алтай ұлары, тұшысу көлдерінде аққулар мекендейді. Келесі бізде Алакөл қорығы. 1998 жылы құрылған. Еліміздегі ең терең көл Алакөлдің сұлу табиғаты осы қорықтың құрамында. Ол сазан, жайын, тағы басқа балықтарға өте қолайлы мекен. Құстардан кекілік, қырғауыл, бір қазан, шағала. Аңдардан борсық, барыс, аю, тағы басқа жануарлар мекендейді. Сонымен бірге қасқыр, түлкі, қарсақты көптеп кездестіруге болады. Мәтіндегі деректерді пайдаланып, мына кестені толтырасыңдар. Қорықтар берілді бүгінгі өткен. Барса келмес, Марқакөл, Алакөл. Солардың аумағын алып жатқан жазасындар. Жануарлары, өсімдіктері және құстары туралы жазасындар. Ал енді мына аумағы деген кестені балалар түрлі дерек көздерден қажет ақпараттарды іздесіңдер. Ғаламтор материалдарын пайдаланыңдар және энциклопедияны пайдалануға болады. Және соларды дәптерлеріңе жазып жүріңдер. Балалар, осы мәтіндегі қарамен жазылған сөздерді табайықшы. Және соны дәптерге көшіріп жазамыз. Олар қандай сөздер еді? Барса келмес, Марқакөл, Алакөл. Балалар, бұл сөздерді нені байқадыңдар? Буын үндестігіне сәйкес келіп тұр ма? Дәлелдейміз. Мысалға, барса келмес. Бұл қандай сөз? Біріккен сөз. Бірінші түбірі барса, екінші түбірі келмес. Яғни, бірінші түбір жуан айтылып тұр, екінші түбір жіңішке айтылып тұр. Екіншісі Марқакөл.
Бірінші түбір марқа жуан айтылып тұр, ал екіншісі көл жіңішке айтылып тұр. Ала көл. Бірінші түбірі ала жуан айтылып тұр, екінші түбірі көл жіңішке айтылып тұр. Олай болса, балалар, буын үндестігіне бағынбайтын сөздер бар екен. Енді осы мәтінде кездескен сөздермен танысайық. Ителгі. Құйрық қанаты ұзын, мойны ақ жағал, кішкене қыран құс екен. Мұны ол ителгі мынау тұр, е, балалар? Көріп тұрмыз. Келесі жылқышы. Сулы, батпақты жерде өмір сүретін, ұзын тұмсығы төмен қарай иілген сұрғылт түсті құс. Бір қазан. Ұзын тұмсығының астында қалтасы бар, ірі су құс екен. Бұлар құстар, балалар, е? Енді қарсақ кездесті, бағана кездестірдік қой мәтінде. Қарсақ түлкі тұқымдас жыртқыш, терісі бағалы, кішкене аң екен. Міне көрдіңдер ме, балалар? Осы мәтіннен біз көп деген жан жануарлармен, құстармен таныстық. Оқушылар, енді мына сөздерге қараймыз. Осы сөздерге қосымшалардың тезисін жалғап жазамыз. Дәптерімізді ашамыз. Әдемі сұлу етіп жазамыз. Талап – ты. Кітап – тар. Қауын – ды. Бала – лық. Жүрек – ке. Көрші – лер. Неке, балалар, біз жалғап жаздық. Енді осы сөздердің ішінде буын үндестігіне бағынбай тұрған сөз бар ма? Қай сөз екен? Ол кітап сөзі. Балалар, кітап сөзінде алғашқы буыны к жіңішке айтылып тұр, екінші буын тап жуан айтылып тұр. Яғни, буын үндестігі заңына бағынбай тұр екен. Олай болса, мына ережені оқиық. Үндестік заңына сай қазақ тілінің байырғы сөздері не бірыңғай жуан, не бірыңғай жіңішке болып келеді. Мысалы, құс, елік, тағы басқалар. Жуан жіңішке дауысты дыбыстар мынадай сөздерде араласып келеді. Басқа тілден енген сөздерде, яғни кірме сөздерде. Кітап, қазір, математика, тағы басқа. Біріккен сөздер мен қос сөздерде. Баспа сөз, ала көл, аман есен, асты үсті, тағы басқа. Буын үндестігіне бағынбайтын, түбірге жалғанатын әр түрлі қосымшалар бар екен. Енді сол қосымшалармен танысайық. Кер – гер. Қалам – гер. Заң – гер. Сауда – гер. Паз. Әсем – паз. Білім – паз. Келісім – паз. Қор. Есеп – қор. Еңбек – қор. Жем – қор. Нікі, дікі, тікі. Бала нікі, қала нікі, ауыл дікі. Мен, бен, пен. Қалам мен, қағаз бен, ат пен. Қана. Кітап қана, ем қана, дәрі қана. Тал. Өсім тал. Сезім тал. Міне, балалар, осы қосымшалар буын үндестігіне бағынбайды екен. Балалар, осы бүгінгі сабақта кездескен мына сөздердің жазылуын есте сақтаймыз. Барса келмес. Ақ бөкен. Меңіреу құр. Балалар, бүгінгі сабақта біз дерек көздерден қажетті ақпараттарды табуды үйрендіңдер. Балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!
Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар. Сабақтың тақырыбы – адамның шаруашылық қызметі және табиғат. Бүгінгі сабақта өз өңіріндегі және Қазақстан аймақтарындағы табиғат жағдайларының айырмашылығымен танысасыңдар. Адамның шаруашылық қызметтері табиғат жағдайларына байланысты екенін түсінесіңдер. Сендер алдыңғы сабақта Қазақстанның экономикалық қызметінің түрлерімен таныстыңдар. Адамның өзіне, үй тұрмысына қандай заттар керек екенін, оны қайдан алатынын үйрендіңдер. Олай болса, еске түсіріп қайталайық. Елімізде ауыл шаруашылығы жақсы қолға алынған. Ауыл шаруашылығына не жатады? Мал шаруашылығы, ірі қара, жылқы, түйе, қой шаруашылықтары жатады. Және құс, ара, балық шаруашылығы, сонымен бірге өсімдік, егін, бау-бақша, көкөніс шаруашылықтарын жүзеге асыра отырып, адам өзін түрлі азық-түлікпен қамтамасыз етеді. Сонымен бірге елімізде өнеркәсіп саласы да жүзеге асқан. Өнеркәсіп деген не? Шикізатты қайта тыңайтатын, немесе кен өндіретін кәсіп орындарды біріктіретін аса маңызды сала болып табылады. Елімізде қандай өнеркәсіп салалары жүргізіледі екен? Кен өндіру, электр қуатын, жылу, газ өндіру салалары. Сонымен бірге кен өңдеу, металл өңдеу, машина жасау өнеркәсіптері, тамақ, құрылыс, жеңіл өнеркәсіптері жүзеге асырылады. Сонымен балалар, қандай да бір шаруашылық қызметті ұйымдастыру үшін табиғат жағдайына сүйенемін. Табиғат жағдайы қолайлы, ыңғайлы болу керек. Осы жерде шаруашылық қызметі деген сөзді ашып өтсек, ол қандай да бір тауар өндіру, оны сату, одан табыс табу. Ал табиғат жағдайы деген адам өміріне, шаруашылыққа қолайлы болуы. Мысалы, біздің елімізде дәнді дақылдардың барлық түрлері өсіріледі. Бұл дегеніміз дәнді дақылдардың өсуіне Қазақстан елінің табиғаты өте қолайлы деген сөз. Ең басты дақылдың бірі бидай. Асатасынан осы бидайдан алынады. Сонымен бірге басқа нан өнімдері де бидай астығынан алынады балалар. Және күнделікті тағамда қолданатын күріш астығы бұл Сырдария өзенінің маңында өсіріледі. Бидай, күрішпен қоса тағы да қандай астық шаруашылықтары жүргізіледі екен, Қазақстанның ауыл шаруашылығы картасының сызбасына қарап, анықтап көрейік. Астық шаруашылығы еліміздің Қостанай облысында, солтүстік Қазақстан және Ақмола облыстарында жақсы қолға алынған. Мақта шаруашылығы оңтүстік Қазақстан, яғни анықтап айтқанда 1918 жылы Түркістанда, 1924 жылдан бастап Мақтарал ауданында қолға алынды. Қазіргі таңда Шардара, Ордабасы, Арыста, яғни оңтүстік Қазақстанда мақта өсіріледі. Бақша шаруашылығы Түркістан облысында, алма шаруашылығы Алматыда, ал тары Ақтөбе облысында өсіріледі. Неге дәл Қазақстанның осы аймақтарында ғана өсіріледі? Себебі осы жерлердің климаты бұл өсімдіктерге өте қолайлы. Адамдар осы жерде шаруашылық қызметтерді атқарғанда, олар өз табыстарынан мол өнім алғанын байқайды. Енді балалар Қазақстан картасына қарамай, күріш, мақта, бау-бақшалардың Қазақстанның қай өңірінде өсірілетінін айтып көрейік. Күріш қай аймақта өсіріледі? Жарайсыңдар, Қызылорда облысында өсіріледі. Мақта өте жақсы оңтүстік Қазақстанда, ал бау-бақша өте жақсы балалар. Ол да оңтүстік Қазақстанда өсіріледі екен. Тамаша, сонымен бірге балалар, бізде жаңағы айтқан түрлі дәнді дақылдар өсіріледі. Негізгі дақыл бидай, сонымен қоса сұлы, арпа дақылдары өсіріледі. Тары адамның денсаулығына өте пайдалы, және жүгері дақылдары да
осы аймақтарда өндіріледі. Сонымен бірге күріш, ал оңтүстігімізде мақта, оңтүстік бөлікте және оңтүстік шығыста қант қызылшасы және бау-бақша өнімдері жақсы өндіріледі. Себебі бұл жердің ауарайы бұл өсімдіктерге қолайлы, табиғат жағдайы ыңғайлы болып саналады. Ал жүзім шаруашылығы өте кең алқаптарға өсіріледі. Онда жүзімнің түрлі сорттары алынады. Сонымен бірге балалар, етті, сүтті, мал шаруашылығы да еліміздің бірнеше аймақтарында қолға алынған. Мысалы, Ақтөбе облысы, Қостанай, Ақмола, солтүстік Қазақстан облысы, Павлодар, Шығыс Қазақстан, Алматы облысы және Жамбыл облысы. Балалар, неге бұл аймақтарда ғана етті сүтті мал шаруашылығы қолға алынған? Себебі, ірі қара малына бұл жерлердің климаты, шөбі ыңғайлы. Өздерін картадан көріп отырғандай, түйе шаруашылығы да, жылқы шаруашылығы да, қой шаруашылығы да жақсы дамыған. Балалар, елімізде жайылымды жерлер өте көп. Осы жайылымды жерлерде қой шаруашылығы да қолға алынған. Еліміздің батысы мен шығысында биязы жүнді қой шаруашылығы жақсы қолға алынған. Бұл малдың жүні сапалы әрі жоғары бағаланады. Солтүстігімізде ірі қара шаруашылығы, жылқы, оңтүстігінде түйе шаруашылықтары жаңа картадан көргендей, бұл малдарда бізге көп пайдасын тигізеді. Еліміздің Алтай тауында бұғы шаруашылығы жақсы дамыған. Ежелгі заманнан келе жатқан балық шаруашылығы әлі күнге дейін жалғасын табуда. Қазіргі таңда балықты қолдан көбейтіп, түрлі өнеркәсіптерде өндіреді. Каспий теңізінде бекіре балығы көптеп кездеседі. Оның қара уылдырығы өте бағалы болып саналады. Балалар, елімізде түрлі шаруашылық қызметін атқаруға мүмкіндіктер бар екен. Біз осы шаруашылық қызметтерді жүргізе отырып, өзіміздің тұрмыстық жағдайымызды жақсарта аламыз. Еліміздің экономикасын көтере аламыз. Бүгінгі сабақта жалпы қандай шаруашылықтар жүреді, ол еліміздің қай аймақтарында жүретін қорту барысында мен көрсетемін, сен айт ойынын ойнайық. Мен сендерге текшенің кез келген қырын көрсетемін, ол жерде қанша дөңгелекше тұрса, сендер тура сол цифрды тақтадан табасыңдар. Ондағы қай шаруашылық екенін айтасыңдар. Түсінікті болса, бастаймыз, ойланбай бірден жауап беруге тырысасыңдар. Екі, екіні табыңдар. Мақта, өте дұрыс, мақта шаруашылығы оңтүстік Қазақстанда өндіріледі. Тамаша, келес қырын қарай ғой. Алты, алты, ірі қара шаруашылығы. Тамаша, енді бірет көрейік. Бес, бақша шаруашылығы бұл да еліміздің оңтүстік аймағында. Тамаша балалар. Сонымен біз бүгінгі сабақтан не үйрендік? Қорытындылайық. Өз өңіріңдегі және Қазақстан аймақтарындағы табиғат жағдайларының айырмашылығын анықтап, ондағы шаруашылық қызметінің табиғат жағдайына байланысты екенін түсіндіңдер. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіндер ме? Сабағымыздың тақырыбы өз ойынының сценарийі.
Бүгінгі сабақта Scratch бағдарламалы ортасында ойынның сценарийін жасауды үйренесің. Тізімдер арқылы мәтіндер енгізуді меңгересің. Ойланып көрейікші, Scratch бағдарламасында ойын жасауға бола ма? Фонды ауыстыруға бола ма? Тізімді қалай жасаймыз? Бүгін сендермен осы сұрақтарға жауап қарастырамыз. Енді фонды өзгерту бойынша жұмыс атқарайық. Келесі тізім жасау. Деректер блогында екі батырма орналасқан. Айнымалы жасау, тізім жасау. Скриптлер алаңына тізім жасау үшін деректер блогынан тізім жасау батырмасын басамыз. Сонда жаңа тізім терезесі пайда болады. Шыққан терезеге тізімнің атауын беріп, жақсы батырмасын басамыз. Міне қызық. 20-шы ғасырдың 40-шы жылдарында ақшта ойынға арналған алғашқы бағдарламалар дайындала бастаған. 1948 жылы америкалық физиктер Томас Толивер Голдсмит және Эстл Рейман ойын құрылыларын жасаған. Енді балалар, сен білесің бе жобасын? Бірге орындап шығайық. Бұл жобаның мақсаты – сұрақ қою және сол сұрақтарға жауап беру. Сондай-ақ, сұрақ қою барысында фонды ауыстыру. Ол үшін алдымен нысанды ауыстырайық. Жаңа спрайтқа адам кейіпкерін пайдаланамыз. Енді біз бұл жобаны істеу барысында тізімді қолданамыз. Тізім жасау үшін деректер блогына өтіп, тізім жасау батырмасын басамыз. Тізімнің атын тізім деп қоямыз. Енді оқиғалар блогынан жалауша басылған кезде скриптін таңдаймыз. Одан кейін фонның ауысуын қамтамасыз етуіміз керек. Ол үшін келбет блогына барып, костюмді ауыстыру скриптін таңдаймыз. Енді фонды ауыстыру үшін біз фонға дайын фондарды орналастыруымыз қажет. Ол үшін дайын фондарды таңдау жүктеу батырмасын басып, өзіміздің фондарды таңдап шығамыз. Көріп отырғанымыздай, біздің фондар орналасты. Енді фонның атауын жазамыз. Біз менің отаным фонын жазуымыз қажет. Менің отаным деп таңдаймыз. Келесі сенсорлар блогын таңдап, оның ішінен сұрау және күту скриптін таңдаймыз. Бұл жерге біздің астанамыз қалай аталады деп сұраймыз. Енді «Hello» дегенді 2 секунд бойы айту деген скриптті пайдаланамыз және оған «Жауап» деген сенсорлық скриптті қоямыз. Сенсор блогының ішінде «Жауап». Енді осы жауап қандай болатынын қарастырайық. Келбет блогынан «Деп айту» скриптін таңдаймызды. Енді біздің астанамыздың атауы Нұр-Сұлтан қаласы. Нұр-Сұлтан деп айту. Енді тізімге келейік. Деректер блогынан тізімді таңдаймыз. Тізім құрамына жауапты енгіземіз. Қайтадан сенсорлар блогына барып, жауап скриптін орналастырамыз. Одан кейін бір секунд күтеміз. Ол үшін басқару блогында бір секунд күту скриптін таңдаймыз. Одан кейін фонды Нұр-Сұлтан қаласының фонына ауыстырамыз. Нұр-Сұлтан. Енді осы жасағаныңызды тестілеп, нәтижесін қарап көрейік. Іске қосамын. Фон ауысты. Біздің астанамыз қалай аталады деп сұрап жатыр. Енді біз пернетақтадан жазуымыз керек. Нұр-Сұлтан. Enter пернесін басамыз.
Нұрсұлтан, енді оны көріп отқаныздай, сол жақ жоғар жақта тізімге енгізді. Дәл осылай, тәуелсіздік монументі қай қалада орналасқан, және Абай музейі қай қалада орналасқан деп сұраймыз. Біздің қалған сұрақтарға жауапты бағдарламалау үшін дәл осы скриптерді пайдаланамыз. Сол себепті енді осы скриптерді көшірмелейміз. Бұл біздің жұмысты жеңілдетуге мүмкіндік береді. Көшірмесін жасау. Арасына бір секунд күтуді қоямыз. Сұрақты өзгертеміз. Тәуелсіздік монументі қай қалада орналасқан? Жауабы Алматы қаласында орналасқан. Алматы деп жазайық жауабын. Енді тестілеп көрейік. Біздің астанамыз қалай аталады? Нұрсұлтан. Жауап берілді, енді ол тізімге енді екінші болып, және фон ауыстыр. Келесі сұрақ. Тәуелсіздік монументі қай қалада орналасқан? Алматы. Жауап береміз. Енді біз бұл жерде фонды Алматы деп ауыстыруымыз керек. Тәуелсіздік монументі. Енді біз үшінші сұраққа көшеміз. Үшінші сұрақ Абай музейі қай қалада орналасқан? Көшірмесін жасаймыз. Бір секунд күту арқылы екі жұмысты кідіріс жасаймыз арасына. Сұрақ. Абай музейі қай қалада орналасқан? Жауап Семей. Фонға Абай музейі деп таңдаймыз. Енді біз скриптілерді жазуды аяқтадық. Тестілеуге көшеміз. Біздің астанамыз қалай аталады? Нұрсұлтан. Тізімге енгізілді, фон ауысты. Келесі сұрақ. Тәуелсіздік монументі қай қалада орналасқан? Алматы. Жауап бердік. Тізімге енгізілді. Фон ауысты. Келесі. Абай музейі қай қалада орналасқан? Семей. Жауап бердік. Фон ауысты. Енді сабағымызды қорытындылай келе, бекіту сұрақтарына жауап берейік. Бірінші сұрақ. Берілген суреттегі нысан қалай аталады? Түстер палитрасы, фон кітапханасы, келбет блогы. Дұрыс жауабы фон кітапханасы. Сонымен балалар, біз бүгінгі сабақта Scratch бағдарламалау ортасында сценарий әзірлеуді және тізімдер арқылы мәтіндер енгізуді үйрендік. Сау болыңдар!